Тәуелсіздігіні қарсаңында Алматы облысы Шонжы ауылында аудандық орталық кітапхана ашылды. Оның құрылысына облыс қазынасынан 112 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. Кітапхана автоматтандырылған кабис бағдарламасымен жұмыс істейді. Ол 100 мың кітапқа есептелген. Әзірге онда 60 мыңдай кітап бар. Келешекте кітапхана қоры толыға түспек. Халықаралық Абай клубы жаңа ансанға 1000 дана кітап сыйға тартты. Оның ішінде әлемдік классика, шетелдік шедеврлермен қатар қазіргі қазақстандық авторлардың озық туындылары бар. Адам ойының, адам пиғылының, адам арманының ең үлкен храмы бұл кітапхана. Осы Жетісу Қыпшақ даласындағы ауылдардың ортасында ең бірінші болып осынша үлкен кітапхана салуы бұл біздің қазақ елінің, қазақ мемлекетінің өнерге, мәдениетке деген жаңа көзқарасын, жаңа толғанысын түсіндіреді.